Қалқаш Мансұрқызы 1949 жылы 10 желтоқсанда Трудовой Пахар колхозында қазіргі Түймекент ауылында қарапайым шаруа отбасында дүниеге келген. Әкесі Мансұр мен шешесі Дәрі қарапайым колхозшылар қатарынан еді. Қалқаш апа ортасы түгендеулі, шаруасы шегендеулі, тату жанұяда өскендіктен бе бүгінгі күні өз ұрпақтарын да ата жолымен жайландырып отыр. Ал өткенге көз жүгіртсек, өнеге көп демей ме қазақ. Сол секілді абыз ананың да басынан кешкен ескі күндері бүгінгі бір есті тарих іспеттес. Соның бір парасына шолу жасағанды жөн көрдік. Қалғаш Мансұрқызы 1956 жылы мектеп табалдырығын аттайды. Ажар білім ортасында жүріп, кішкентай кезінен білімге ден қояды. Содан оқуға құмартып, ондағы қатарластарының оқ бойы оза шауына тырысады. Нәтижесінде барында жігерінің арқасында 1966 жылы атана үмітін ақтап мектепті үздікті мамдайды. Кейінен ізін суытпай аймақтағы белді оқу орындарының бірі Жамбыл кооперативтік техникалық оқуға түседі. Болашағы үшін іске кірісті. Аталмыш техникумға бухгалтер мамандығы бойынша білім алып, оны 1967 жылы бітірді. Осылайша білікті маман бойына жиған біліммен ауылға баруға бел буды. Ондағы мақсаты еңбекке араласып, қарапайым шаруаның шырайын кіргізіп, ширату еді. Қалған апа тектілік ұғымы туралы көп айтады. Тектіліктің бірінші белгісі әулеттің өсіп өнгендігімен сипатталмай ма. Егер тұқымында белгілі бір дарын иелер болса, ол қан арқылы келесі ұрпаққа берілетінін де қазақ зерттемей-ақ дәл білген. Халық даналығында көріп барған көріктіден көрмей барған текті артық деген тәлсім бар. Тектілік емейнемене. Қалқаш ана 1968 жылы Тілебалды Төрекелдіұлымен отау көтереді. Қалқаш ана жеті баланы дүниеге алып келіп, балаға деген мейіріммен тәрбие беріп, әрқайсының қанаттандырып, өзінен шыққан балалардың қалықтап жүргендерін бақылап, жүрегі елжіреп отыр. Өйткені бірі құрсақтан шыққан балаларының жетеуі де оған оқу орнын оқыды. Сонымен қатар қалқан ана алтын алқа иегері. Ол қыздарының бүгінде 8 немере 4 шөбере сүйіп отыр. Осылардың барлығы да әже тәлімін тыңдап, өнегесін алудан еш шалыққан емес. Ал отбасында әке әрқашан асқар тау екендігін ол қыздардың санасына құйып өсірді. Үйдегі күйбең тірлікпен қатар арқа сүйер тіреуінің де ақылшысы бола білген аяулы жар атанды. 1967 жылы Кеңес колхозына Тілен деген жетке тұрмысқа шығып, бес директорге. Оны біз айтпай екеміз, қуып барып, қайтып алып келгенбіз. Бұл күні бір апта екі ағамыз, жаңағы бияқтағылар алып келдейді, аняқтағылар алып бермейміз дейді, соныменен бір апта жүріп, әйтеуір сол өтеміз еліне орнығып, сол Кеңес ауылында бір өнегелі отбасы болды. Әйел сабырлы, ақылды, парасатты болса, отбасындағы үлкен байлық осы. Ер адам әйелдің бойындағы осы қасиеттерді бағалай білу керек. Тілебалды ата мен Қалқаш апа да осы қасиеттердің бағасын білген жандар. Білгендіктен де бір-бірін қадірлей білді. Сондықтан өмір сынағында жүргенде де Қалқаш апа жарына демеу бола білді. Осы отбасына қалыптасқан қазақтылықтың белгісі болса керек, үйге енгенде бір жылылық, қарапайымдылық әрқашан сезіліп тұр. Отбасы құндылықтарының алдыңғы қатарға қоятын бұл жанияның ауласы да естеліктерге толы. Мен бұл есікке келім боп 1970 жылы түскемін. Осы кісінің қолына түстік. Бұл үйде үлкен апамыз бар етін. Ол апам менің жаңғы әпкем боп келетін. Байыстың қыз абысымыз, как біздің үлкеніміз ретінде, әрі жаңғы бастығымыз ретінде қабылдадық абысымызды. Осы күні ойлаймын өзім, қазіргі айту бойынша бейіміз енді. Мына бес директордың қазір бейі жақсылық шүкемпіріп деп жатыр ғой. Біздің ауылдағы мына бес директордың бейі енді мен өзім абысыным деп ойлаймын енді. Абысын енді рахмет, әйтеуір қолыңда тұрдық. Қайым сондай жақсы, сондай момын кісетін, сондай жақсы кісетін ағай. Екеуміз бір-бірімізбен жаңа тіл табысып кішкене ол кісіге ақан керек болса қалаш барма деп сөйтіп жүретін сондай жақсы кісі етін. Абысын мына 70 жас құтты болсын.
Қалқа Мансұрқызының естелі еңбегі 1978 жылдан бастау алды. 1978 жылы ол кеңес қалқозына жұмысқа орынласады. Осы жылы тулайым табыстарға жетіп жетістік жолында жігерлене түседі. Ал кейін көп замай өз саласында салмақты адамға айнала бастайды. Башылық шаруашылықтағы жаңа үрдіс семейный подряд звенасына комсомол жастар бригадасына жетекшілік етуді де тағы да қалқаға жүктейді. Қызылша жинаудан жоғары нәтиже көрсетті. Нақтырақ айтсақ, әр гектарын 600 центнерден қызылша жинап, еселі еңбек маңдай тердің арқасында 1978 жылы Ғани Мұратбаев атындағы жүлденің иегері атанды. Мұнымен қоса қалқа Мансұрқызының қоғамда қылтықсыз қызметі әрдайым алда тұрды. Мәселен, ол облыстық құрмет грамотасымен, құрмет белгісі орденімен халық шаруашылығы жетістіктерінің көрмесінің қола медалімен марапатталды. Сонымен қатар облыстағы көпке белгілі жүлделердің барлығын иеленді. Жас қызылшашылардың ішінен қалқа Мансұрқызына Нива автокөлігі сыйға тартылды. 1982 жылы қалқа Мансұрқызы қалғаушылардың бірінші съезінде одан кейін 19-20 партия конференциясына делегат болып сайланды. Жамбыл облыстық партия комитетіне пленум мүшесі, тексеру комиссиясының мүшесі болды. Екі дүркін аудан және облыстық құрмет кітабына аты жазылды. 2018 жылы ардақты ананың ел алдындағы еңбегі бағаланып, Байзақ ауданының 80 жылдық медалімен марапатталып, Байзақ ауданының құрметті азаматы деген атақ берілді. Бұл қалқа осы ауылда келе салысымынан бригадада қант қылшасын өндірумен айланысты. Ол кезде бізде қант қылшасы 600-700 гектарға дейін болатын, сол жерде 7-8 звено жетекшілері болатын, солардың біреуі болып осы игілікова қалқасы деген. Енді бұл қалқаны мен жақсы білетінім, сол ол кездерде мен жаңағы қалқозда бас экономист болып жұмыс істедім. Кейінгі жылдары партия ұйымының хатшысы болдым. Бұл қалқа өзінің осы жақсы еңбегінің арқасында жаңа көптеген звено мүшелерінің арасынан оза шығып, облыстық партия комитетінің сол кездегі пленум мүшесі болған құрмет белгісінің иегері атанды. Республикалық қызылшашылардың слетіне де сол кезінде барып қатысқан. Осының бәрі әрине бұның ерен еңбегінің арқасында. Бұл енді жауына әпкем керемет қатал болды, но досына керемет адал болды деп ойлаймын, өз басым ойлаймын. Бір жолы осы ауылда қылшада істейміз, Сейтхан тәте, Сейтхан Жанысбаев деген біздің ауылда не болды, бастық болды. Бұрын кепті да қылшада, алтын бергел-бергел тамағым кеуіп кетті, шай бер дейді. Не болды барып шай берсем, бергел саған әңгіме айтам дейді. Не болды тәте деп шай берсем. Ойбай, бүгін мен Ұзақбай Сыздықбаев деген ауданның ол кезде не дейді, райком дейді, райком секретары. Табанды кел деп бағаны шақырды дейді. Не болды деп барсам дейді. Ойбай, не дейсің? Ана Игликова деген қалқаның айналын ауыз жап, одан қалай болса да құтыл. Ол бүткіл бізді құртады. Сен де құрысың, мен де құрыймын. Ол келді маған, бәрін айтты. Енді аудан облысқа барса бітті, екемізді құрыймыз деп. Мен соның күлдім тәте. Енді Сыздықбаевты қорқан, мен әпкем молодец, мен әпкем деді. Адалдық болған сонда. Сыздықбаевқа адалдықты айтқан. Қылшада, мысалы қылшада білесің ғой, 100 гектарға алатта өнім 100 гектар, анасам дейді 200 гектар егеді, біздің де сорымыз сол. Бізге жаны ашып сонда 100 гектардың планын 200 гектардан береді. Сол шындықты айтып, қай жерде болса да шындықты айтып айқалап отыратын. Қылшадан керемет өнім алдық осы кісінің арқасында. Нива мінді, ана майдашыда қанша грамотасы бар, медалі бар, он шөті не тоған. Коммунист болды өмір бойы. Тарихын білмеген ұлт тамырсыз өсімдіктей, ал тамырсыз ағаштың жапырағы ешқашан шайқалмайтынына бесенеден белгілі. Жастайынан еңбекке араласа білген асыл ана өткенін ұмытпай, өзінің кешегі мен бүгінінің арқасында жалғаушы алтын көпір екенін енді сезінгендей. Өткен күндер абыз ананың санасында мәңгі сағыныш болып, ол күндер көз алдынан тек елес болып өте береді. Ал кезінде өздері өніп өскен туған топырағы мәңгі еңбекке баулушы мекендей көрінеді. Балаң түгіл, далам түгіл, бәрі сыйып кетеді. Бір ақ тамшы ақ сүтіңнің табылар ма өтеуі? Ана сенің әлдейіңе қандай әуін жетеді?
Ана сенің бір талаппақ шашыңда бейнет барау татытын мың ғасырға. Ана сенің бір тамшы көз жасыңда мұхиттан да ауыр мұң барасында. Бақыт өмір тарту етші тәңірім, бізге өмір тарту еткен асылға. Бақыт өмір тарту етші тәңірім, бізге өмір тарту еткен асылға. Сенің жанарыңда күннен артық жылу бар. Әжіміңе татымайдау әлемде бар солулар. Гүл аңқыған ең әйгілі әтірлері қаламның. Иесіндей бол алмайды ақтаған анамның. Ана сенің бір талаппақ шашыңда бейнет барау татытын мың ғасырға. Ана сенің бір тамшы көз жасыңда мұхиттан да ауыр мұң барасында. Бақыт өмір тарту етші тәңірім, бізге өмір өткен асылға. Бақыт өмір тарту етші тәңірім, бізге өмір тарту өткен асылға. Өмір мұхит шешеті көрінбейтін шексіз кеңестік. Мұнда туылған толқындармен күресе алғандар ғана мақсатқа жетеді. Ал күрес өмірдің шарты, күрес тоқтағанда күні өмірде тоқтайды. Іргесі берік қаланған бірлігі мықты алып кемелер ғана жүзуін тоқтатпайды. Біреуі түсет, біреуі мінет. Өзі жаман әдеттерден арылып, ерісі қылық көрсетпей, әдептілік пен әділдіктің символы болуы тиіс. Бұл жақсы қартаю.